Қорқыт атындағы Қызылорда университетінде ұстаздар күніне орай ұстазым бір өзіңе бас иемін атты мерекелік концерт өтті. Алтылаштың басы қосылса төрдегі орын ұстаздардікі деп Мағжан Жұмабаев айтқандай, парасат биігіне жол көрсеткен мұғалімдер қауымының қоғамда орны ерек. Білімді әліппеден бастап бойымызға сіңірген ұстаздың алдында хан да бір, қара да бір. Осынау мамандық иелерінің мерекесі Қорқыт атындағы Қызылорда университетінде жоғары деңгейде аталып өтті. Мерейлі мезетте университет ректоры Бейбіткүл Кәрімова барша ұстаздар қауымын айтулы мерекемен құттықтады. Ұстаз бұл ұлы тұлға, ұстаз қасиетті тұлға, өте жауапты, қадірлі де қастерлі мамандық иесі ол ұстаз. Сондықтан да біз әр табысты, әр мықты тұлғаның артында ұстаз тұр. Кез келген осы университеттің оқытушысы біз үшін ерекше. Университеттің әлеуеті жыл санап артып келе жатыр. Қазіргі таңда университетте 500-ден аса оқытушы профессорлар құрамы жұмыс істейді. Оның 50%-дан астамы ғылыми атақ дәрежесі бар оқытушылар. Қазіргі заманауи құзыреттіліктерге ие маман тәрбиелеу біздің басты міндетіміз болып саналады. Сондықтан ол мектеп мұғалімдері болсын, жоғарғы оқу орнының оқытушылары болсын, жалпы ұстаз деген ұлы ұғым деп түсінемін. Сондай ақ салтанатты шарада бірқатар оқытушы Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігінің алғыс хатымен, облыстық білім басқармасының құрмет грамотасымен, Қорқыт атындағы алтын медальмен марапатталды. Барлық мамандықтардың иесі осы ұстаздың алдынан өтетіндіктен ұстазды өте жоғарғы тұлға деп дәріптейміз. Мына бүгінгі ұстаздар күні мерекелеріңіз құтты болсын. Мына осы Қорқыт ата университетінде 97 жылда бері қарай аспирантурада 97 түсіп 2001-де бітіріп осы Қорқыт атындағы Қызылорда университетінде жұмыс жасағалы осы еңбегім еленіп бүгін мына алтын медальмен марапатталып жатырмын университеттің. Мына шығармашылық табыстар тілеймін әріптестерге. Біздің университетіміз жоғарғы биік белестерді бағындырады деп сенемін. Келер жас ұрпақтың бойына сіңіретін ерекше білімнің, өнегенің, тәрбиенің барлығы осы мұғалімнің, оқытушының мойнында. Бүгінгі ұстаздар күні мерекесінде барлық оқытушыларды, ұстаздарды шын жүректен құттықтаймын. Университетімізде де осы мереке жыл сайын аталып өтіледі. Барлық өзім әріптестеріме, шәкірттеріме үлкен табыс тілеймін. Ұстаздардың еңбегі әр уақытта осылай елене берсін дегім келеді. Ұстаздар тәртіп пен тәрбиенің, білім мен ғылымның түп қазығы. Тағылымды жиында ұлағатты ұстаздардың құрметіне концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Ән әуелеп күй қалықтап университет студенттері мереке иелеріне көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Мұғалім болу абыройлы міндет. Балаға қаршадайынан білімдерін сеуіп, зейін зердесіне нұр болып құйылған ұстаздар қашанда құрметтің биігінде, марапаттың төрінде болуы керек. Динар Рахман, Талғат Әлменов, Тархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.